Қайырлы күн, құрметті әріптестер! Көңіл-күйлеріңіз қалай? Менің даусым жақсы естіліп, мен жақсы көрініп тұрмын ба? Бүгін біз сіздермен, сіздердің тақырыптарыңыз бойынша жұмыс жасаймыз. Және жалпы сабақ кестесі бойынша айтылған сабағымыздың бірі, ол бүгін ұзақ мерзімді, орта мерзімді және қысқа мерзімді жоспарлау процесін психологиялық сүйемелдеу бойынша тәжірибелік сабағымыз болады. Енді қайырлы күн, құрметті әріптестер. Так, Жанар сабақта, Гүлмира сабақта, Дамира сабақта, Ақтолқын сабақта. Қалғандарыңыз қайда? Жайлап қалғандарыңызды да сабаққа жинаймыз, құрметті әріптестер. Және сабағымыз жиналып жатқан кезде біз сіздермен ұзақ мерзімді, орта мерзімді және қысқа мерзімді жоспарлау процесін психологиялық сүйемелдеу жолдарын есімізге түсірейік. Естеріңізде бар болса, біз нақты жоспарлау бойынша Абрахам Маслоудың қажеттіліктер пирамидасын қарастырдық. Және қажеттіліктер біздің мақсатымызды құруда қандай рөлін алатынында қарастырдық. Саламатсыздар ма? Так, кім қосылып атыр бізге? Гүлжан Қырықбаева, Назерке Молдакулова. Ал, қалғандарыңыз қайда? Қайырлы күн, Ақмарал. Рахмет, сізге де сәттілік тілеймін. Ал жайлап есімізге түсірейік. Ұзақ мерзімді, орта мерзімді, және қысқа мерзімді жоспарлау. Естеріңізде бар болса, ұзақ мерзімді немесе перспективалық жоспарлау. Белгілі бір кезеңге психологиялық қызметті дамыту жоспарын болжау мүмкіндігі ретінде психологиялық сүйемелдеу процесіне енгіземіз. Орта мерзімді жоспарлау бұл кезең-кезеңмен әртүрлі тәсілдермен психологиялық қызметтің дамуын жүзеге асыру үшін психологиялық сүйемелдеу процесіне енгізіледі. Ал қысқа мерзімді жоспарлау оқытудың психологиялық мақсаттары мен оқушылар контингентінің қажеттіліктеріне сүйене басым бағыттарды айқындайтын психологиялық сүйемелдеу жоспары. Бұның барлығы психологиялық процесті жоспарлау және психологиялық сүйемелдеу процесін іске асыруды білдіреді. Қайырлы күн, Гүлжан, рахмет, бәрі жақсы, өзіңіз қалайсыз? Мадина, қайырлы күн. Маған сабақты Жаңыл ханым, Жанна ханым және Айнур ханым ғана жіберді. Қалғандарыңыз құрметті әріптестер. Сіздердің үй жұмыстарыңызды қашан аламын? Жоспардың мақсаты естеріңізде бар болса, бірнеше мақсатқа бөлінеді. Бірінші, жалпы психологиялық, педагогикалық қызметті ретке келтіру, нәтижелердің жоспарлы және жүйелілігі, басқарылуы және сабақтастығы сияқты психологиялық, педагогикалық процеске қойылатын талаптардың орындалуын қамтамасыз ету үшін. Ал екінші, жалпы көріністе психологиялық сүйемелдеу жоспары бұл қызметтің мазмұндық бағдарын көрсететін, оның тәртібін, көлемін, уақытша шекарасын айқындайтын құжат. Және бұны сіздер де өздеріңіз білесіздер. Келесі ұзақ мерзімді жоспарлаудың принциптері. Біз сіздермен бұл принциптерді қарастырғанбыз, бірақ тағы да бір айтып шығайын.
Жалпы психологиялық процестің өзара байланысы міндетті психологиялық жоспарлау мен психологиялық сүйемелдеу бір-бірімен байланысты және бір-бірін толықтырады. Қайырлы күн, Жанна, рахмет Жанна, жұмысыңызды алдым. Қалғандарыңыз қайда? Қалғандарыңызды шақырамыз. Да, Мира, Ахмарал, Калвандар, Нуятов, Калвандар, Тестерниз, Сабака, Джинахтаймед. Енді психологиялық процестің өзара байланысы, нақты мақсат. Мақсаттар міндетті түрде SMART аббревиатурасы бойынша қойылу керек, ал міндеттер таксономия Блум бойынша жасалыны керек. Екінші объективті, нақты және қолжетімді міндетті түрде болу керек. Және де үздіксіздік бұл сіздердің перспективалық жоспарларыңызды құру барысында іске асырылады. Дамытуға бағытталған міндетті түрде сіздер әр сәтте өз-өздеріңізді дамытып, жоспарларыңызда да ол принцип қарастырылу керек. Және валиттілігі қаншалықты сіздің алдыңызда алған жоспарыңыз нақты дұрыс екенін сіздер түсіну керексіздер. Құрметті әріптестер, егер сіздерде жылдық жоспарыңыз, немесе жаңа перспективалық 5 жылдық жоспарыңыз нақты құрылған болса, сіз әр өзіңіздің жұмысыңызды қорғай аласыз, өйткені жоспар алдыңызда, сол жоспар бойынша жұмыс жасаңыз, барлығы нақты дұрыс болады. Екен жоспарлау жалпы болашақтағы мақсаттар, міндеттер мен іс-қимылдарды тиімді қоюымен байланысты қызметтері ғой. Сондықтан міндетті түрде өзіңіздің жұмысыңыздың тиімділігін көрсету үшін сіз өзіңіздің жоспарлауыңызды да нақты белгілеу керексіз. Жалпы әр жоспардың мақсаты психологиялық педагогикалық қызметті ретке келтіру, сіздердің психологиялық қызметтеріңіздің нәтижелердің жоспарлы және жүйелілігі, басқарылу және сабақтастығы сияқты психологиялық педагогикалық процеске қойылатын талаптарды орындауды қамтамасыз етеді. Құрметті әріптестер, бүгін біз сіздермен Ғалымжан Мырза сұраған фототерапия немесе сурет терапиясы арқылы психологиялық консультация жүргізу тақырыбын тағы да қарастырамыз. Сондықтан барлығымыз жинаймыз, барлығымыз жиналғанша біз сіздермен осы тақырыбымызды қарастыра тұрамыз. Біз сіздермен 21 адам болу керек, біз менімен бірге қосқан кезде. Қазіргі кезде сабақта тек 10 адам отыр, құрметті әріптестер. Сондықтан барлығын шақырамыз. Назира, Ғалымжан Мырза, Айнура, Фатима, Маншук, Жанна, Мадина, Гүлжан, Ақмарал, Назерке, Дамира, Ақтолқын, Гүлмира. Мен айтпаған есімдерді, әріптестерімізді, құрметті әріптестер, шақырамыз. Енді ары қарай валидті міндетті түрде ұзақ мерзімді жоспарлаудың принципі валидтілігі көрінуі керек және білінуі керек. Енді жалпы жоспар бағыттаушы анықтайтын, яғни нақты бағыттар мен қызмет түрлерін көрсететін болу керек. Болжаушы, яғни нақты әрекеттер арқылы нәтижелерді білдіру керек. Және үйлестіруші ұйымдастырушылық, яғни бір жағынан қызметтің қандай жолымен, қандай құралдармен ұйымдастырылатынын және оның субъектісі мен объектісі кім екенін көрсету керек. Екінші жағынан қызмет тәртібін, оның басқа түрлерімен өзара байланысын, сондай қызмет субъектілерін өзара қимылын көрсету керек. Оның орны мен уақытын анықтайтын келесі сұрақтарға жауап берілуі керек. Кім, не, қашан және қандай, қайда істеу керек деген сұрақтарға жауап беріліп қамтылу керек. Енді бақылау біріншіден педагогтың өзі жоспарды пайдалана отырып, қойылған мақсаттардың іске асырылуын бақылай алады.
Екіншіден, жоспар бойынша ол шындыққа қаншалықты сәйкес келетінін тексеру оңай болу керек. Және сонымен қатар жоспардың деңгейі мен сапасы белгілі бір шамада педагогтың кәсіби құзыреттілігін куәландыру керек. Репродуктивті немесе жаңартылған, яғни жоспар бойынша кез келген уақыт аралығында орындалған жұмыстың мазмұны мен көлемін қалпына келтіруге болады. Құрметті әріптестер, біз сіздермен бүгін нақты осы репродуктивті мақсатты іске асыратын психологиялық консультацияның метафорлық ассоциативті карталармен жұмыс жасау түрлерін қарастырамыз. Сондықтан, құрметті әріптестер, міндетті түрде өздеріңізбен қазір таза парақ, ручка алып алыңыздар. Және өздеріңізге қызық болса, қалған уақытымызды біз психологиялық консультацияға бөлеміз. Сондықтан, қазір қандай сіздің ойыңызда сізді мазалайтын сұрақтар бар екенін ары қарай жазып алсаңыздар болады. Және сол сұрақтарды шешуге тырысамыз. Енді жалпы біздің өзіміздің тақырыбымыз мектептегі зорлық-зомбылықты болдырмау, және суицидтің өзін-өзін алдын алу. Иә, сондықтан біз міндетті түрде агрессивті әрекет қай кезде пайда болады, және метафорлық ассоциативті карталар арқылы сол агрессивті әрекетті қалай жоюға болатынын туралы айта аламыз. Енді психологиялық семейлеу үдерісін жоспарлаудың түрлері мен ерекшеліктеріне бөлген кезде психологиялық семейлеуде мақсаты және нақты жоспарлау көптеген қателіктер мен теріс құбылыстарды болдырмауға көмектеседі. Және психологиялық семейлеудің негізделген жоспары жалпы болашағымен қойылған міндеттерді шешудің нақты жолдарын белгілеуге мүмкіндік береді. Жоспарлар құрылымы нысаны бойынша әртүрлі болады. Мазмұнын қамту бойынша жоспар, кешенді, тақырыптық және пәндік жоспар. Ал жоспарланған кезеңнің ұзақтығы бойынша ұзақ мерзімді, орта мерзімді, қысқа мерзімді. Және жоспарлардың аталған түрлері өзара тығыз байланысты, және әрбір келесін айқындайды, дәлелдейді, нақтылайды, алдындағысын түзетеді. Так, жаңа анық көрінбейді дейді. Құрметті әріптестер, барлықтарыңызға анық көрінбей тұр ма? Қалғандарыңызға анық көрінбей тұр ма? Енді бүгін осылай болады. Кешірім сұраймын, қазір мүмкін презентацияға көшкен кезде басқаша болатын шығар. Енді бірнеше қадам бар. Психологиялық симулдеу процесін жоспарлау алгоритмінде ең бірінші қадам жоспарлау пәнін анықтау. Алдымен мынандай сұраққа жауап беру керек: не жоспарлау қажет? Екінші қадам уақыт кезеңін анықтау керек: қандай уақыт кезеңін жоспарлау қажет? Бұл жерде жыл, 90 ай немесе аптаны анықтаймыз. Үшінші қадам жоспарлау пәнін құрылымдау: жоспарланып отырған нәрсені ықтимал құрамдас бөліктерге бөлу қажет. Яғни жоспарланып отырған идеалды бейнені қалай ұсыну керек, содан кейін қажетті және нақты таңдауды таңдау керек. Бір жыл жұмысты жоспарлау үшін барлық қызметін және мүмкін болатын бағыттар мен түрлерді бөліп көрсету қажет. Оқу процесі, оқудан тыс қызмет нәтижелер диагностикалы, және ата-аналармен жұмыс, басқа педагогтармен, ұжымдармен өзара іс-қимыл жұмысын жоспарлап, анықтап қою керек. Төртінші қадам нәтижелерді және бар жағдайды ұжым, қызмет, бөлімше, ұйым және тағы басқаны талдау барысында құрылымдаумен өз жұмысын жоспарлау үшін қандай ақпарат, қандай білім қажет деген сұраққа жауап беруге көмектесу керек.
Құрметті әртестер, жалпы жақсы психолог міндетті түрде дұрыс сұрақ қоя білу керек. Және ол сұраққа дұрыс жауап ала білу керек. Міндетті түрде сіздеріңіз сұрақтарыңыз Блум таксономиясының интеграциясы бойынша жүріп керек. Бірінші, сіздер сұрақты білу деңгейінде қоятар, содан кейін түсіні деңгейінде, міндетті түрде ары қара қолдану деңгейіндегі сұрақтар. Ал керемет жақсы қойылған сұрақтардың бары ол синтез бен жалпылау сұрақтарға жататын болады. Гүлнар Рахмет, жақсы көрініп тұр дейді Дамира. Жанна, онда сізде связь нашар жұмыс жасап тұр, сондықтан дұрыс көрсетіп тұрған жоқ. Енді 5-ші қадам талдау нәтижелерін жинақтап, алдыңғы қадамның логикалық аяқталуын, нәтижесінде қызмет бейнесі, оның ерекшеліктері қалыптасуы тиіс, яғни деректер базасы. Қызметті модельдеу үшін бастапқы нүкте анықталады. 6-шы қадам мақсатқа жету. Бұл мақсатқа жету кезінде нәтижелердің бастапқы болжамы жүзеге асырылады. Не үшін жұмыс істеу керек, нәтижесінде не алғыңыз келеді деп. Міндетті түрде құрметті әріптестер, SWOT анализін жасаған кезде де, білеміз ғой SWOT анализ не екені. SWOT анализін жасаған кезде де сіздер дұрыс сұрақ қоя білу керексіздер. Және 7-ші қадам ұжымдық жоспарлау. Ол жоспарланған жұмысқа қатысты барлық идеяларды, ұсыныстарды бірлесіп іздеу процесіне енгізу көздейді. Ал ары қарай міндетті түрде нәтижесіне шығарады. 8-ші қадамда қойылған мақсаттарға қол жеткізу міндеттерді шешу, нәтижелерді қадағалау және бағалау тәсілдерін таңдаймыз. 9-ші қадам бойынша уақыт бойынша жиындарды бөліп, 10-ші қадамда жоспарларды рәсімдейміз, жазамыз. Тәжірибелі педагогтар мен басшылар бірден қағазға және дәл жоспарлайды. Құрметті әріптестер, сіздерде жалпы еңбек өтіліңіз өте көп, жоғарғы санатты педагог-психологтардың бірісіздер. Сондықтан дұрыс жоспарлап, ол жоспарларыңызды маған жібере берсеңіздер болады. Жоспарлау бойынша қандай сұрақтарыңыз бар? Маған әлі толық осы тақырып бойынша үй жұмысын жібермегеннен кейін сіздерде сұрақтарыңыз бар деп ойлаймын. Өйткені егер барлығы түсінікті болса, сіздер сол сәтте жасап жіберетін едіңіздер. Өйткені адам түсінген кезде оны тез қолданып, анализ бен синтезін жасай алады. Сонымен, құрметті әріптестер, қандай сұрақтарыңыз бар? Осы тақырып бойынша. Ұйықтап қалдыңыздар ма? Сұрақтарыңыз жоқ болса, сұрағымыз жоқ деп жазамыз, құрметті әріптестер. Арайлым, қайырлы күн, арайлым. Арайлым, ұзақ мерзімді, орта мерзімді және қысқа мерзімді жоспарлады психологиялық семейлеу бойынша. Қандай сұрақтарыңыз бар маған? Маншық, рахмет тыңдап отырғаныңыз үшін. Маншық, қандай сұрағыңыз бар? Рахмет, ғалымжан мырза, сұрақ жоқ дейді. Онда ары қарай жалғастырамыз. Психологиялық семейлеу, метафорлық ассоциативті карталар арқылы консультация жүргізу. Жалпы консультация жүргізу барысында сіздің алдыңызға адам келген кезде, сіз міндетті түрде бірнеше құралдар ұстап отыру керексіз. Ол құралдардың бірі метафорлық ассоциативті карталар. Бұл
метафорлық ассоциативті карталар қолдануға болады, немесе сіздер өздеріңіз әр түрлі суреттер шығарып, сол суреттерді ұстасаңыз болады. Бұл жерде, мысалы, в поисках смысла деп аталады, бұл карта, бұның ішінде 150 карта бар. Сол 150 картаның ішінде бұл карталармен қалай жұмыс жасау керек екенін, бұл карталар қандай сұраққа жауап береді, және бұл карталар нәтижесінде біз не аламыз деген сұрақтарға осы сабақтың барысында сұрақтарға жауабын ала аламыз. У матросов нет вопросов, болдық қой деді Ақмарал. Жалпы, құрметті әртестер, өзім Тұрар Рысқұлов ауданынан болғаннан кейін, Тұрар Рысқұлов ауданының психологтары өте білімді, білімі жоғары, барлығын өздері біледі, барлық жұмысын орындайды, сондықтан сұрақ жоқ деп ойлаймын негізінде. Сондай ғой, сондықтан оны тест тапсырған кезде көрсетесіздер деп ойлаймын. Және тест сұрақтарына толық жауап бере аласыздар деп ойлаймын. Жоғарғы балдардың аудандарының арасында сіздер көрсетеді деп үміттенемін. Енді метафорлық ассоциативті карталар. Жалпы, Ғалымжан мырза, сіздің сұрағыңыз бойынша фототерапия дегеніміз не? Фототерапия дегеніміз ол жарықпен емдеу, емделуші лазер, немесе жарық сәуле шығаратын диодтар, флуоресцентті шамдар, немесе дихроикалық шамдармен, күндізгі жарықтың толық спектрі бар шамдармен адамды емдейді. Бұл жерде көп жағдайда белгілі бір уақытта және де белгілі бір ауруларды ғана емдеуге болады. Бұл фототерапияны айтамыз, және жарықтың әсеріне ұшырайтын емдеу түрі. Ал егер психологияға келетін болсақ, психосоматикада жарық көп болған сайын адам позитивті болады дейді. Өйткені адамның миында жаңағы жарық сәулесі тудыратын гормондар көбірек бөлініп, адам көп жағдайда өзіне жағымды көңіл күймен қарайды. Демек, енді ары қарай жалпы психологиялық терапиялардың түріне жаңа метафорлық ассоциативті карталар кіреді, және саз терапиясы мен нейрография, жалпы психологиялық терапияға барлық терапия түрлері кіреді, бірақ сіздермен қарастыратын метафорлық ассоциативті карта мен нейрографика саз терапиясын қарастырамыз. Бүгін уақыт жетсе қарастырамыз, жетпесе тек метафорлық ассоциативтік карталарды қарастырамыз. Енді, құрметті әріптестер, қазір сіздердің толық сабаққа қатысқандарыңыз қажет маған. Өйткені ассоциативті карталар бойынша, мына жерде суретте менің карталарым тұр. Иә, осы карталардың суреттері осындай. Ары қарай сіздермен жүру үшін біз бір-бірімізбен осындай психологиялық консультация жүргізіп отырмыз деп елестетейік. Сондықтан қазір, құрметті әріптестер, әрқайсымыз өзіміздің ақпаратымызға сізді соңғы кезде мазалап жүрген сұрағымызды жазамыз. Егер ол өз-өзіне қол жұмсаған жасөспірім болса, алдымызға келіп отырған, немесе қиын жағдайға түскен, жаңағы булимияға, кибербуллинг, немесе жағымсыз хейзинг жағдайына түскен бала болса, онда алдымызға келіп отырған кезде сіз ол баладан бірнеше карталардың ішінен карта таңда деп айтамыз.
Енді қазіргі педагогика, психология саласына метафорлық карталар көп еніп жатқан жоқ. Екені көп жағдайда карта деген сөз бізді жағымсыз ассоциацияға алып келуі мүмкін. Бірақ бұл карталар открытка ретінде іске асырылады. Метафорлық ассоциативті карта, қысқаша мак деп айтайық. Бұл адамдар, олардың өзара әрекеттесуі, өмірлік жағдайлары, пейзаждар, жануарлар, тұрмыстық заттар, абстрактылы суреттер бейнеленген ой картасы, немесе ашық хат көлемі бар суреттер жиынтығы. Оларға ұсынылған бейнелер біздің құндылықтарымыздың, қорқыныштарымыздың, ниетіміздің ассоциациялары болып табылады. Немесе біздің ішкі тәжірибемізбен байланысты. Суретте бастапқы мәлімет жеке адамның оған түскен суреттегі жан-жақты жауабы. Маңызды және әркім өз нәрсені көре алады, және сезіне алады. Осылайша мак біздің санамыздың терең бей санамызды көтереді. Өмірлік жағдайларға біздің реакциямызды анықтап, бей саналық әсерімізді көрсетеді. Және басқаша айтатын болсақ, мак терапевтикалық карталар, өйткені олар жаныңды емдеуге көмектеседі дейді. То есть, почему метафорические ассоциативные карты, они имеют терапевтическое значение. То есть, благодаря метафорическим ассоциативным картам у клиента, который пришел к вам, есть возможность вытащить ту бессознательную суть, которая есть у него внутри. То есть, метафоры ассоциативные карты, нәтижесінде сіз алдыңызға келіп отырған адамның ішінде не болып жатқанын біле аласыз, және сыртқа шығара аласыз. Енді жалпы Руперт бойынша адамның бір неше бөліктері бар дейді. Ең бірінші ол травмированная часть дейді. Ол жаңағы қиын жағдайға ұшыраған, зорлық зомбылықты көрген бөлігі. Екінші, выживающая часть дейді. Естеріңізде бар болса, біз сіздермен инстинкттер туралы айтқанбыз. Инстинкт продолжения рода, инстинкт самосохранения, өз өмірін сақтау инстинкті, және өз өмірін жалғастыру инстинкті. Бұл жерге біздің бейсанамызда жатқан выживающая часть дейді. Міндетті түрде адам өз-өзіне қол жұмсаған жағдайда да басқа адамға қол хат қалдырып кетуге, немесе жаңағы мойынатын жіп түскен кезде сол жіпті тез шешуге тырысатын бөлігіміз, ол әр сәтте адамды құтқарып қалуға тырысады. Және здоровая часть дейді, ол жаңағы денсаулығы, сау бөлігіміз, ол позитивті, психикалық ойлауы толық дұрыс қамтитын бөлігіміздің бірі. Енді бұл қалай жұмыс жасайды? Естеріңізге қазір біз сіздермен травмамен жұмыс жасап көрейік. Естеріңізге түсіріңіздер, сіздің өміріңізде болған қиын жағдайды. То есть, вспомните, пожалуйста, ту травмирующее состояние, в котором вы были. Жағымсыз жағдайды. Мүмкін кішкентай кезіңізде сізді осы буллингке ұшыратқан шығар, немесе ата-анаңызбен ұрысқан жағдай болған шығар, немесе жаңағы өміріңізде болған қиын жағдайды есіңізге түсіріңіз. Сөйтіп, сол жағдайды жазып қойыңыз. Қазір сізді мазалайтын сұрағыңызды жазып қойыңыз. Және сол сұрақтармен қалай жұмыс жасау керек екен, ары қарай көрейін. Енді терапия травмы дейді, Руперт бойынша бірнеше кезеңді кіріктіреді. Первое, понять и признать травму.
Бұл жерде көп жағдайда зорлық зомбылыққа генетикалық немесе гендерлік зорлық зомбылыққа ұшыраған адамдарды айтады. Егер қыз баланы зорласа, бірінші травманы мойындау керек. Ол бар, я менің өмірімде болды, мен сол жарақатқа немесе сол зорлық зомбылыққа ұшырадым деп ең бірінші мойындау керек. Екінші, жылдам емдеу туралы елесінен айырылу керек, өйткені надо обязательно расстаться с иллюзиями о быстром исцелении. Быстрого исцеления, особенно психологического, не существует. Вы, как педагоги, психологи, это должны понимать. Сондықтан, жылдам емдеу туралы елесінен айырылып, басқа адаммен эмоционалдық бірігуде алынған сезімдерінен бас тарту керек. То есть, это как эмоциональное слияние. Кроме того, тестер, эмоциональное слияние дегенді қалай түсінесіздер? Ақмарал, осындасыз ба? Ақмарал, эмоциональное слияние, немесе эмоционалды біріктіру дегенді қалай түсінесіз? Смотрите, человек, когда попадает в психологически сложную ситуацию, да, например, вот как мы сейчас сказали, один из видов повреждения психологического состояния, вот насилие, насилие над собой, да. Самое первое, нужно избавиться, принять эту ситуацию, второе, избавиться от иллюзии, что я быстро справлюсь, и третье, мы должны избавиться от эмоционального слияния с другим человеком. Как вы понимаете эмоциональное слияние с другим человеком? Басқа адаммен эмоционалды біріктірілу, немесе эмоционалды бірігу сезімнен бас тарту. Қалай түсінесіздер, құрметті әріптестер? Ойларыңызды жаза беріңіздер. Енді келесі, вывести здоровые части на передний план. Естеріңізде бар болса, мені травмированная, выживающая, здоровая часть ішкезеңі бар, иә? Адам зорлық зомбылыққа түскен кезде. Енді осы жаңағы дұрыс ойлайтын дені сау бөлікті біз алдыға шығару керекпіз. Ал жаңағы травмированная, зорлық зомбылыққа ұшыраған бөлігімізді керісінше тезірек ішімізден шығарып тастау керекпіз. Енді воля, развивать здоровую волю, здоровое чувство собственного тела и не спасать, не быть спасенным дейді. Бұл жерде Карпман шпыршын еске түсіреміз. Сіздің алдыңызға құрметті әріптестер келген кезде адам, зорлық зомбылыққа ұшыраған адам, міндетті түрде құрбан сезіммен келеді. Сіздер онымен ары қарай жұмыс жасау үшін оны сол құрбан сезімінен шығару керексіздер. Сондықтан бұл жерде жаңаға құтқармау керек, және ешкімге құтқаруға мүмкіншілікті беру керек, бірақ оны өзі шешу керек. Сол жаңағы жауапкершілікті мойындарыңызға алмайсыздар. Так, Ақмарал, клиенттің басындағы нәрсе психологтың өзінде бар мәселе болса, онда эмоционалдық тартудан влияние болып кете ма дейді. Бұл жерде қараңызшы, Ақмарал, ең бірінші эмоционалды біріктірілу деген кезде, мысалы, адам жағымсыз зорлық зомбылыққа ұшырап, ол туралы үйдегі анасына, үйдегі әпкесіне, немесе жақын адамдарға айтып береді. Сол кезде, мысалы, егер психологқа келсе, эмоционалды бірігу болмайды, психолог не үшін, неге, қалай болды деп,
оны бөліп-бөліп эмоциясын сыртқа шығарады. Ал зорлық-зомбылыққа ұшыраған адам, егер оны жақын адамдарға айтса, эмоционалды бірізділік болады. Анасы баласын, жаным, күнім осындайға ұшырадың деп аяйды. Немесе жақын адамдары аяйды, сөйтіп ол эмоцияны шығару үшін, ол эмоциямен басқа адамдарымен бөліседі де. Ол эмоция аяғына дейін шықпай қалады. Это и называется эмоциональное слияние. Когда ваш клиент не до конца вытащил свою эмоцию, он поделился с негативной эмоцией с человеком, который рядом. И это не говорит о том, что он смог решить проблему. Нет, он не смог решить проблему, он просто поделился с нею. Енді содан кейін психологты іздеген кезде, егер сіз құзыретті, өзіңіздің ісіңізді жақсы білетін, консультация жақсы жүргізілетін психолог болсаңыз, ол эмоционалды бірігуді көріп, оны жинақтап, оны аяғына дейін шығаруға тұрысу керексіз. Түсінікті ма эмоционалды біріктілік тұралы? Құрметті әріптестер, мүмкін мен дұрыс жеткізбей жатқан шығармын, сондықтан сұрақтарыңызды қойып, сұрап отырыңызды. Жаны, эмоция, көңіл күйді көтеріп, жүруге сенімді болу дейді. Жаны, сіз мені мүмкін дұрыс түсінбеген шығарсыз, эмоционалды бірігу дегенім, және мен айтып түсіндіріп кеткенім. Енді, құрметті әріптестер, сіздер алдыңызға келген клиентіңізге 4 карта бересіз. Точнее, если сказать, ваш клиент выбирает сам 4 карты. Я жанна дұрыс, жағымсыз көзқараста қарамай, көмек беру. 4 карта таңдауға мүмкіншілік бересіз. Және ең бірінші карта ол жаңағы травмирующее событие. Алдыңызға жаңа зорлық-зомбылықты көрген адам келеді, бірінші картаны ашады, сөйтеді де мені мысалы, мына жерде бірінші карта травмирующее событие шықты. Сөйтіп адам есіне түсіреді. Сол жағдайды, сөйтіп сол жағдайды бойынша өзінің ойларын айтады. Мысалы, мен ол жағдай болған кезде не сезіндім, мен өзімді қалай көрдім, деп барлық жағымсыз жағдайы туралы айтады. Содан кейін жайыстерімізде болса, біз ішіндегі бөліктерді шығарамыз. Келесі екінші картаны ашамыз. Екінші карта ол травмированная часть, жаңағы зорлық-зомбылыққа ұшыраған бөлігі. Ол жерде адам көзін жұмып, миының тыныштық қалып кеп, қазір менің сол зорлық-зомбылыққа ұшыраған бөлігім не сезініп тұр деген сұрақ қоямыз. Егер ол алдыңызға келген клиентіңіз сұраққа жауап бере алмаса, онда жаңағы картаға қарап, мен на картаға қарап не сезініп тұрмын, мен на картаға қарап ішімде қандай ойлар пайда болып жатыр деген сұрақтар қоямыз. Мысалы, вот здесь, например, да, вам показаны именно те карты, которые происходили с человеком. Вот когда он попросил травмирующее событие, у него вышла вот такая карта. Потом травмированная часть. Что сейчас чувствует моя внутренняя травмированная часть деген сұраққа? Осындай карта шығады. Ол өз-өзін жағымсыз сезініп тұр, және де қазір ары қарай қалай ұстау керек екенін білмейді деп айтады. Енді үшінші выживающая часть, әр сәтте өмірге деген құштарлығы бар бөлігіміз. Қаншалықты қиын жағдай болса да,
адам өмір сүруге тырысады деп білдіреді. То есть выживающая часть всегда ищет возможность выжить. Это во-первых. Во-вторых, человек начинает понимать, как ценна эта жизнь в его руках. И здоровая часть жаңағы тірі бөлігіміз, кешіріңіздер, психикалық даму толық дамыған бөлігіміз. Әр сәтте дұрыс жол іздеуге тырысады. Құрметті әріптестер, сіздерге түсінікті ма? Енді SWOT талдау, SWOT анализ. Кім біледі SWOT анализ не екені? SWOT талдау, немесе стратегиялық жоспарлау әдісі, ішкі және сыртқы орта факторларын анықтауға және оларды 4 санатқа бөлуге көмектеседі. Strength – күшті жақтарды білгілейміз. Weakness – әлсіз жақтарды білдіреміз. Opportunities – мүмкіндіктерді анықтаймыз. Және search – кедергілерді. Енді, құрметті әріптестер, өздеріңіздің қазір күшті жақтарыңызды жазып шығыңыздаршы. Сосын, күшті жақтарыңызды жазып шыққаннан кейін, әлсіз жақтарыңызды жазып шығасыздар. Және қандай мүмкіндіктеріңіз бар, және қандай кедергілеріңіз бар. Бұл SWOT анализі, немесе SWOT талдауы. Мақсатты құру кезінде, жоспармен жұмыс жасаған кезде де SWOT талдау жасай аласыздар. Ал енді тұлғалық SWOT талдау бірнеше факторларға бөлінеді. Бәсекеге, ішкі факторлар, ол бәсекеге қабілеттілікке оң немесе теріс әсер ететін білім. Ресурстар дағдылар, сыртқы факторлар, жұмысқа орналасуы, қосымша табыс табуы, жаңа лауазымды алуы, бұл сыртқы факторларға жатады. Енді SWOT талдау қалай жасауға болады? Бірінші, сіз өзіңізге сұрақ қоясыз, менің күшті жақтарым деп 4 карта таңдайсыз. Сөйтіп, сол 4 карта бойынша өзіңіздің қандай күшті жақтарыңыз бар екенін айтып шыға аласыздар. Мысалы, құрметті әріптестер, мынаған қарап, менің күшті жақтарым деп өзің әр қайсыңыз өзіңіздің күшті жақтарыңызды айтыңыздаршы. Қаны комментарийға жазамыз. Құрметті әріптестер, бұл сіздердің сұраған тақырыптарыңыз. Сіздер осы тақырыпты сұрадыңыздар. Осы аптада сіздердің сұраған тақырыптарыңыз бойынша жұмыс жасаймыз деп шештік. Егер сіздерге қызық болмаса, біз сіздермен қайтадан күнделікті өтетін дәрісімізге өтеміз. Сондықтан қазір біз өзіміздің комментарияларымыз жазамыз. Қаны, сіздердің күшті жақтарыңыз. Қаны? Жанал, басқадамның басына түскен жағдайда. Жанал, түсінбедім. Басқа адамның басына түскен жағдайды бастан кешіру. Бұл сіздің жағымды жағыңызға жатама? Қаны, тездетеміз. Ғалымжан мырза, қарым қатынасқа бейімдімін дейді, керемет.
Ал енді Ғалымжан мырза, мына үш картаға қарап, сіздің қандай жағымды жақтарыңыз бар екен айта аласыз ба? Таң шолпан, кім не айтады, сомен келісіп кетемін. Өз ойымен емес, сол адамның ойымен келісіп кетемін, дейді. Рахмет, таң шолпан. Таң шолпан, енді осы үш картаға қарап, сізде қандай жағымды қасиеттер бар екен айталасыз ба? То есть, ваша задача, нужно посмотреть на эти три карты и сказать, какие у вас есть положительные качества, которые вы можете вытащить наружу благодаря этим картам. Осы үш картаға қарап, ішіңізде қандай жағымды қасиеттер бар екенін айта аласыздар. Әріптестер, егер қазір сіз өзіңіз айта алмасаңыз, клиентпен қалай жұмыс жасайсыз? Алдыңызға келген баламен қалай жұмыс жасайсыз? Жанна, шыдаммен соңын күту. Қанша ашулы болсам да сабырлы жауап беру. Ішкі жаман эмоциямды көрсеткім келмейді, дейді. Керемет, рахмет, Жанна, сіз осы үш картаға қарап шығардыңыз ба осыны? Или жалпы бұл сіздің ішкі жан дүниеңіздегі ма? Басындағы екі карта бойынша дейді. Керемет, рахмет. Қалғандарыңыз? Таңшолпан, ашулы эмоциямды шығармау, жылы сөйлеу. Өте дұрыс. Бірақ қараңыздар, эмоциямен жұмыс жасау барысында мүлде эмоцияларды шығармау болмайды. Сіз психолог ретінде оны білу керексіз. Қандай болсын жағымды, жағымсыз эмоция міндетті түрде шығу керек. Және ол шығу жолын таппаса, ол денемізде тұрып қалатынын біліп, міндетті түрде жағымсыз эмоциялармен жұмыс жасаймын. То есть мы с вами обязательно должны проработать негативные эмоции. Потому что негативные эмоции могут застревать у нас с вами в теле и приносить неприятности. Давление шақыруы мүмкін, немесе тағы да жағымсыз көңіл-күйді шақыруы мүмкін. Сондықтан жағымсыз эмоциялар шығару керек. Жағымсыз эмоцияларды шығару барысында ең бірінші шарды алып, шар үрлесеңіздер болады. Содан кейін шарды жарылғанша үрлейміз. Екінші нейрографика сүйретсалуға болады. Үшінші түрі жалпы жаңаға жақсылап тұрып, қағазға жаңа проблемаңызды жазып, жыртып-жыртып тастауға болады. Немесе медитациямен айналысуға болады. Надира, күшті жақтарым дейді, шыдамдымын дейді.
Әлсіз жақтарым эмоцияға тез берілгішпін, тез жылап қаламын, дейді. Назира, көңіл күйім жақсы болса, мен барлық тығырықтан шыға аламын, дейді. Ал Назира, егер көңіл күйіңіз жаман болса, тығырықтан шыға алмай қаласыз ба? Енді құрметті әріптестер, қараңыздар, сіздер жаңағы күшті жақтарым деп 4 карта шығарасыздар, және сіздерге тек 3 карта көрсеттім. Сөйтіп сол 4 картаға қарап, өзіңіздің ішкі жақсы жақтарыңызды айтасыз. Келесі менің әлсіз жақтарым деп 4 карта шығарасыздар, сөйтіп өзіңіздің әлсіз жақтарыңыз туралы өзіңіздің ойларыңызды айта аласыздар. Келесі үшінші позиция менің жұмысымның барысындағы мүмкіндіктерім деп тағы да 4 карта шығарамыз. Келесі менің жұмысымның алдында тұрған кедергілер деп тағы да 4 карта шығарамыз. Керемет. Енді келесі жауап беруге көмектесетін сұрақтар. Картада не бейнеленген, бұл карта не туралы айтады? Бұл сұрақтарға біз сіздермен қазір қайтадан келеміз. Мына жерде қараңыздар, мысалы метафоралық ассоциативті карталарды алып, 3 карта алуға болады. Бұл 3 карта сіздер бұлай бетімен емес, жабық түрінде көрсетесіздер. Сөйтіп, 3 картаға 3 түрлі сұрақ қоясыздар. Бірінші, осы кезеңдегі маған ең маңызды не керек деп. Бірінші сұраққа. Мені қазір құрметті әріптестер, барлықтарыңыз осы сұрақты өздеріңізге қойсаңыздар болады. Наиболее актуальный на данный период жизни направление для дальнейшего роста, дейді. Ары қарай сіздің дамуыңыз үшін не маңызды? Екінші, неожиданный ресурс, скрытый талант, который станет возможностью для нового духовного роста. Бұл жерде сіздерде жаңағы өзіңіздің рухани өсуіңіз үшін керек ресурс. Және үшінші совет, на что нужно в первую очередь обратить внимание. Бұл жерде сіздер ең бірінші неге көңіліңізді бөлу керек деген кеңес. Қазір біз сіздермен карталарды ашамыз. Сөйтіп, сол карталар бойынша өздеріңіздің ойларыңызды жасаңыздар болады. Мадина, көңіл күйім жаман болса, сразу көңілді музыка тыңдаймын, дейді. Рахмет. Жанна, жағымсыз эмоциямды А4 қағазда жырту арқылы шығарамын. 10-15 түк қағаз кеткен соң ойланам, дейді. Ол да ақшаға келген дүние, дейді. Керемет. Рахмет. Сабырлық күшті жаным. Әлсіз өз ойымды айта алмай қалу кей-кезде болады, дейді Маншук. Рахмет, Маншук. Жалпы бұмен де жұмыс жасауға болады. Сіздер педагог-психолог ретінде әр түрлі әрекеттерді іске асыру керексіздер. Және де менің ойымша психолог әр сәтте өзінің білімін жетілдіріп, психологияға келген жаңа техникаларды міндетті түрде біліп отыру керек. Енді карталарды ашамыз ба? Дайынсыздар ма? Енді қазіргі кезде ең маңызды, не істеу керексіз?
Мына сұраққа жауап беріңіздер. Қазір сіздер не істеу керексіздер? Мына картаға қараған кезде, бірінші картаға қараған кезде, қалай ойлайсыздар, не істеу керексіздер? Бірінші картаға қараған кезде қандай сезімдер пайда болады? Сондықтан картаның өзінде де сұрақ бар уже. Наиболее актуальная на данный момент период жизни, направление для дальнейшего роста. Мысалы, мен мына карта, бірінші картаға қараған кезде ары қарай өсу үшін осы өзгеріп жатқан кезеңмен бірге өзгеру керекпін деп ойлаймын. Енді екінші картаға қараған кезде скрытый талант, неожиданный ресурс дейді, жаңағы көзге көрінбейтін ресурс, немесе жаңа көзге көрінбейтін талант, жаңа дамудағы жол беретін қасиеттердің бірі. Менің ойымша, мен бұл картаға қараған кезде жаңағы жалқаулығымды жойып, әр сәтте мақсатқа жете алатын тұлғамды жоғарға шығару керекпін деп ойлаймын. Енді совет, что нужно в первую очередь обратить внимание, ең бірінші неге көңіл бөлу керек деген кеңес деп аталатын карта, да, мына жерде үшінші карта. Менің ойымша, бұл қараңыздар, комментар тестер, бұл мен тек өзімнің ойымды айтып отырмын. Қазір сіздерден комментарияда сіздердің ойларыңызды күтіп отырмын. Менің ойымша, барлығын тепе-теңдікте ұстау керекпін. Бұл жаңағы руханилықты да, материалдық деңгейді де барлығын бірдей орташа деңгейде ұстау керек. Ал, құрметті әріптестер, сіздер бұл карталарды ашқан кезде қандай ойларда болдыңыздар? Не үшін ассоциация и метафора? Өйткені бұл менің ассоциация мен менің метафорам, ал сіздің метафораңыз бен сіздің ассоциацияңыз мүлде бөлек болуы мүмкін. Назерке, эмоцияға тез берілемін, және тез ренжіп қаламын. Көңілі күйім болса, бәрін жақсы жағынан шешуге тырысамын, дейді. Енді құрметті әріптестер, сіздер психолог болғаннан кейін ренжу сезімі қай жақтан пайда болатынын білеміз. Еріктік эмоционалды сфераны есімізге түсіреміз. Бұл ең бірінші эмоция, және де екінші сіздер басқа адамнан ол ондай болу керек екенін күтесіздер. Мысалы, қоян қоян болу керек, бірақ қоян өзін қасқыр сияқты ұстаса, біз міндетті түрде оған ренжейміз. Қоян, сен неліктен өзіңді қасқыр ретінде ұстадың деп. Тура сол сияқты біздің ренж сезімдеріміз де, құрметті әріптестер, басқа адамнан біз бір нәрсе күткен кезде ғана болады. То есть ожидание и реальность. Когда мы с вами ожидаем от человека что-либо, у нас с вами происходит состояние обиды. Сонымен қандай ойлар бар? Рахмет, ой жоқты. Келесі расклад, поиск смысла. Примеры из практики. Бірінші мысал. Что данная ситуация мне помогла понять о себе, о мире, о других людях? Екінші, что мне дала эта ситуация? Какой скрытый потенциал? И үшінші, какой полезный опыт я вынесла из этой ситуации? Деген, және, совет, на что нужно обратить внимание сейчас? Сөйтіп сіздер бірнеше
карталарды ашып, осындай сұрақ қоя аласыздар. Өткен сұрақтың жауабы дейді. Рахмет, құрметті әріптестер, егер сұрақтарыңыз жоқ болса, ойларыңыз жоқ болса, біз ары қарай жалғастырмаймыз. Сіздерге қызық емес, өйткені комментарий жазылмағаннан кейін сіздердің тақырыпты қызықтырмағандарыңызды білдіреді. Сондықтан біз сіздермен ары қарай сабағымызға келесі тақырыпымызға көшейік. Оқушылардың бойында қауіпсіз мінез-құлық дағдыларын қалыптастырудағы сыни ойлау технологиясының рөлі туралы қарастырайық. Бұл жерде жалпы сыни ойлау технологиясы қалай адамның ойлауына көмек көрсететінін біле аламыз. Оқушылардың бойында қауіпсіз мінез-құлық дағдыларын қалыптастырудағы рөлі. Бұл жерде ең бірінші құрметті әріптестер, басты мақсат оқушының өз бетінше оқуға мүмкіндік беретін интеллектуалдық қабілеттерін дамыту, ашық ойлауды қалыптастыру, талдау жасай алу керек біз оқушымыз міндетті түрде жалпылау және міндетті түрде рефлексия жасай білу керек. Енді мақсатымыз жалпы умение немесе оқи алу, оқушылардың қауіпсіз мінез құлық дағдыларын қалыптастыру бойынша сыни ойлау технологиясын туралы білімді жүйелеу. Оқушыны қызықтыру үшін міндетті түрде оның зерттеушілік шығармашылық белсенділігін оятып, бұрыннан бар білімдерін пайдалану үшін, оған жаңа материалды ұғыну үшін жағдай жасауға қауіпсіз мінез-құлық бойынша алған білімдерін шығармашылықпен қайта өңдеуге және жинақтауға бағытталған түрлі тәсілдер жиынтығы. Өзін-өзі анықтауына ықпал етіп, олардың ойлау мен іс-әрекетінің дербестігін қалыптастырады дейді. Осыны жалпы көрсету үшін сыни ойлау түсінігімен және оның қазіргі адамның тіршілік әрекеті үшін маңыздылығын қарастырамыз. Жалпы тұлғаның қауіпсіз мінез-құлық дағдыларының проблемасы соңғы 10 жылда аса өткір сезіле бастады. Сын тұрғысынан ойлау қабілеті таным процесінде тұлғаның қауіпсіз мінез-құлқын түсінудің жоғарғы сатысын қамтамасыз етеді. Оқушылардың сондай-ақ сыни тұрғыдан ойлаудың тұрақты дағдылары жоқ ересектердің сыни ойлауын қалыптастырудың негізгі мақсаты әлеуметтік, ғылыми және практикалық мәселелерді тиімді шешу үшін ойлау құзыреттілігін кеңейту болып табылады. Сыни ойлауды қалыптастыру міндеттері білім алушылардың жасына байланысты ерекшеленеді. Сыни ойлауды дамыту технологиясы ЕСОД бойынша жұмыс істейтін мұғалім сыни ойлауды дамытуға ықпал ететін ақпараттық материал және сабақ әдісі жеке тәсіл, стратегия дұрыс таңдалғанда ғана оның жұмысының нәтижесі болатынын түсіну қажет. Сот қауіпсіз өмір сүру дағдысымен іскерлігін тиімді қалыптастыруға қызмет етіп, оқушыларға экстремалды және төтенше жағдайларды іс-әрекет алгоритмін меңгеруге ғана емес, сонымен қатар оларды алдын алу және болдырмау, яғни күнделікте өмірде қауіпсіздік формуласын қолдануға мүмкіндік береді. Аналитикалық және сыни ойлауды дамыту оқушыларға қауіпсіз мінез-құлық дағдыларын дамытуға мүмкіндік береді. Сот мұғалімдерге тұрақты мотивацияны қалыптастыруға, оқушылардың креативті қабілеттерін дамытуға, оқушыларға алған білімдерін жүйелендіруге, жинақтауға және зерделеуге көмек көрсетеді. Сот қолдана отырып серіктестік атмосферасын құруға нақты мүмкіндік береді. Оқушыларға дербес, жауапты болуға
көмектесетін түрлі тәсілдермен формаларды пайдаланады. Әр кезеңге өз тәсілдері мен әдістері сәйкес келеді. Және сот үш фаза құрылымы бойынша іске асырылады. Бірінші, шақыру, ұғыну, рефлексия. Әр фазаға кезеңге сәйкес тәсілдер мен әдістер қолданылады. Міндетті түрде бұл жерде. Жалпы енді біздің міндеттеріміз оқушылардың логикалық және сыни ойлаудың заңдары мен әдістері туралы білімді меңгеруі. Екінші, оқушылардың сыни элементтерімен ойлаудың гипотетико-дедуктивтік логикасын меңгеру және сыни ойлаудың логикалық процедураларын түсінуге үйрету. Сыни тұрғысынан ойлауды дамыту технологиясының тәсілдері және ең бірінші фазаларға, бірнеше фазаларға бөлінеді деп айтты. Оқыну рефлексия. Бірінші фаза – шақыру фазасы. Бұл бірінші кезең жеке жұмыс, жұптар мен топтарда жұмыс. Білім алушылар өз бетінше немесе жоғарғы сыныптарды дәріс, әдістер мен тәсілдер арқылы ақпарат алады. Және жазып, ол ақпаратты талқылай алады. Сонымен қатар оқушылар жаңа деректерді пайдалана отырып, ойлаған нәрселерді жазудан қорықпастан, идеялар таусылғанша жұмысын жалғастырады. Құрметті әріптестер, бұл жерде тек оқушыға емес, мұғалімге де, және де психологқа да осындай көзқараспен қарау керек. Өзінің идеясы таусылғанша, өзінің жалпы ішіндегі идеяларымен жұмыс жасау керек. Дәріс ақпараттың үлкен көлемін қамтуға мүмкіндік береді, және оны кез келген тақырыпты зерттеу үшін қолдануға болады. Бұл кезеңде білім беру процесінің субъектілері келесі міндеттерді жүзеге асырып, осы тақырып бойынша білімімен мән-мағынасын өз бетінше өзектендіреді. Мұғалімнен оқылатын материалға байланысты бар біліммен мағыналарды қайта құру процесін ұйымдастыру талап етіліп, оқылатын тақырыпқа байланысты танымдылық белсенділігі оятылады. Кейде оған оқушыларды, гипотезаларды, болжамдарды тұжырымдау бойынша қызметке тарту жолымен, кейде жоғары деңгейдегі мәселені тұжырымдау арқылы, немесе оқу топтарында жұмысты ұйымдастыру арқылы қол жеткізуге болады. Тақырыпқа қызығушылық оятудың көптеген тәсілдері бар. Оқушылардың қазіргі уақытта талқылағысы келетін тақырыптың аспектілерін өз бетінше анықтау ол сыни ойлауды дамыту жолындағы қажетті міндет болып табылады. Құрметті әріптестер, қазірде сіздердің өз бетінше ақпаратты іздеп, өз бетінше сол ақпараттың негізінде қорытынды шығарып жатқандарыңыз сыни ойлауды дамытуға жатады. Және сіздер білесіздер, адамның миы әр сәтте жұмыс жасайды, және еш сәтте қартаймайды. Сондықтан әр жаңа ақпарат алынған сайын сіздер өздеріңіздің миыңызға тағы да ары қарай дұрыс өмір сүруге шанс бересіздер. Сондықтан оқушылардың қазіргі уақытта талқылағысы келетін тақырыптың аспектілерін өз бетінше анықтау ол сыни ойлауды дамыту жолында қажетті міндет болып табылады. Мысалы, 7-ші сынып су тасқын тақырыбында су басу қаупі кезінде қауіпсіз әрекет ету ережелері бойынша халыққа арналған жадынаманы әзірлеу тапсырмасы беріледі. Рахат ханым, саламатсыз ба, рахмет, жақсы. Сіз кешігіп кірдіңіз, біз метафорлық ассоциативті карталарды қарастырып қойдық. Аида, шығып қайтадан кіріңіз, сол кезде дұрыс тартады. Интернет жай жұмыс жасап тұрғанын көрсетіп тұр ғой сізге. Енді мағынаны іске асыру немесе оқыну фазасы. Ақпаратпен жұмыс жасаудың бірінші кезеңінде
оқушы өзі үшін мынандай мағына қояды. Бұл мен үшін нені білдіреді? Бұл маған не үшін керек? Екінші кезеңде осы мағынаны белгілі бір оқу танымды қызметте жүзеге асыру үшін және онда ақпаратпен белсенді жұмысты ұйымдастыру міндетті шешіледі. Егер оқушы бірінші фазада материалды зерделеуде өзінің жеке мақсатын қалыптастыра алса, онда екінші фазада ол жұмысын осы мақсатқа бағындырады. Зерттелген материалды белгілі деректермен, пікірлермен өз бетінше салыстырады және оқу психологиясында бұрыннан бері иелену әсерін бастан кешірудің маңыздылығы сипатталады. Маншык, сіз жаңағы нені қараштырып жатырсыз ғой деймін. Записте, сондықтан жаңағы қызыл точканы, нүктені аяғына дейін алып кеп, ары қарай бұрыңыз, сол кезде қазір мен сөйлеп жатқаным көрінеді. Енді тұрғысынан ойлауды дамыту технологиясының тәсілдеріне бірінші мәтіндермен жұмыс жасау стратегиясы жатады. Жазбаша стратегиялар, мысалы синквейн, графикалық стратегиялар, инсерт және ұжымдық оқыту әдістері, джексол жатады. Ұсынылған технологияның көптеген тәсілдері көрсетілген әсерді бастан тартуын көрсетеді және осы технологияларды, құрметті әртестер, сіздер өздеріңіздің психологиялық консультация барысында да қолдансаңыздар болады. Мысалы, джексоға қатысты, ұжымдық тренинг кезінде жүргізуге болады. Егер оқушы бірінші фаза материалды зерделеуде өзінің жеке мақсатын қалыптастыра алса, онда екінші фазада ол жұмысын осы мақсатқа бағындырады. Зерттелген материалды белгілі деректермен, пікірлермен өз бетінше салыстырады және оқу психологиясында бұрыннан бері елену әсерін бастан кешірудің маңыздылығын сипаттайды. Танымдық салада әсіресе мәтінмен жұмыс істеу кезінде және жұмыс барысында не алған түсінгенімді тұжырымдау оңай емес деп жеткізеді. Дегенмен ұсынылған технологияның көптеген тәсілдері көрсетілген әсерді бастан өткізуге, жәрдемдесуге бағытталған. Және егер сіздер сыни тұрғыдан ойлауда болсаңыздар, барлық нәтижесі психологиялық дұрыс ойлауға алып келеді. Білім алушыларға қойылған сұрақтарға жауап табу үшін басқа әдістермен тәсілдерді қолдану арқылы ақпаратпен тікелей жұмыс істеу міндеті қойылады. Мысалы, өрт сөндіру құралдары деп алатын болса, мәтінде кездескен өрт сөндіру құралдарының суретін салу тапсырмасы беріледі. Содан кейін оқушылар суреттермен алмасып, бір-бірінің жұмысына түсініктеме береді. Сіздер тура осылай тренинг барысында жүргізе аласыздар, педагог-психологтар. Мысалы, буллингтан өз-өзін қорғау құралдары деп жазып, содан кейін оқушылар суреттермен алмасып, бір-бірінің жұмысына түсініктеме береді және қалай дұрыс өз-өзін қорғай алу керек екенін айтады. Адамның табиғатта өмір сүру деген тақырыпты алатын болса, мысалы, 6-шы сыныпта топ шығу жолын тапқан бағдарлар болып табылатын заттардың суретін салу тапсырмасы беріледі. Көркем шығармалардан үзінділерді пайдалана отырып, оқушылардың осыны таныстырып, сыни тұрғыдан ойлауын дамыту. Сіздер, құрметті әріптестер, тура осылай өзіңіздің тақырыбыңызда осы әдісті жүргізсеңіздер болады.
Бұл жағдайды рефлексия немесе жаңа тәжірибені білу, жаңа білімді тұлғалық мәндер жүйесіне кіріктіру деп түсініледі. Басқаша айтқанда, үшінші фаза оқушы үшін жаңа материал осы сөздің толық мағынасында өзінің материалы болуына бағытталған. Ол үшін жаңа материалды өз бетінше жүйелеп, тақырыпты әрі қарай оқу үшін бағыттырады және анықтырады. Зиянды аяқталғандық деген термин бар. Ол бәрін түпкілікті зерттеуге, тапсыруға және одан кейін оған қайтадан оралмауды білдіреді. Бұл кезеңде алынған ақпарат талқыланады. Алдын ала көбінесе шығармашылық қорытынды шығарылады. Оқушылар алған ақпаратты талдап, оны таныс адаммен байланыстырып, және ұғыну кезеңінде алған білімдерін пайдалана отырып, шығармашылықпен өңдейді. Мысалы, 10-шы сыныпта ядролық қару деген тақырыпты алатын болсақ, білім алушылардың ойлау дағдылары деңгейлерін дамытуға бағытталған Блум таксономиясына сәйкес сыни ойлауды дамыту тұрғысынан бойынша үлгі сұрақтар мен тапсырмалар қойылады. Мысалы, сұрақтар: жаппай қырып жою қаруына не жатады? Екінші, негізгі зақымдаушы фактор дегеніміз не? Үшінші, қандай электромагниттік импульстер күйік тудыруы мүмкін? Және егер қазір дұрыс тыңдасаңыздар, сұрақтар ары қарай анализ бен жинақтау деңгейіне көшеді. Жертөлей жайлары қандай себеппен жарық сәулесіне кедергі бола алады? Немесе ядролық қарудың қоршаған ортаға әсерінің салдарын деңіз, бұның барлығы уже жоғарғы деңгейде ойлау сұрақтарына жатады. Және құрметті әріптестер, сіздер де өздеріңіздің тренингтеріңізді жүргізген кезде жоғарғы деңгейдегі сұрақтар қою керексіздер. Сын тұрғысынан ойлауды дамыту технологиясын пайдалана отырып, мұғалімнің оқу процесін мақсатты, мазмұнды қызметке айналдыру мүмкіндігі пайда болады. Және оның барысында оқушылар өзгермелі жағдайларға тез бейімделіп, өз бетімен білім алуға, үлкен ақпарат ағымында бағдарлануға үйренеді. Оқушыларда қауіпсіз мінез-құлық мәдениетін тәрбиелеудің мақсаты білім алушылар кез келген сәтте ерекше күш жұмсамай пайдалана алатын әлеуметтік құзыретті мінез-құлықты және әлеуметтік іскерліктер сызбасын қалыптастырады. Білемін, білгім келеді, және білдім кестелері толтырылады. Әріптестер, жалпы сіздер де осы курс барысында осындай кестені толтырсаңыздар болады. Не білемін, не білгім келеді, не білдім. Сондықтан сізге де түсінікті болады. Жалпы ары қарай қалай өзіңіздің біліміңізді жетілдіру керек екенін түсінесіз. Ортадан қауіпті алдына ала білу, жағдайды дұрыс бағалау, қауіптің түрі, қауіптің даму сипаты, қауіптің салдары, құқықты және нормативтік практикалық бағыттың болуы. Денсаулық сақтау кластарына жатады және қауіпсіз мінез-құлық элементтерін практикада қолдану. Жалпы осылай сыни тұрғысынан ойлау технологиясының үйрету жолдары және негізгі сіздердің құрметті әріптестер психолог ретінде өздеріңіздің жұмыстарыңызда рольдік ойындарды және өзара жауап алуды қолдансаңыздар болады. Сосын Синквейн қолдансаңыздар болады. Синквейн дегеніміз ол бес шоу шығару. Форманың қысқа болуы, бірнеше ойды мағыналы сөздерде, кең және қысқа сөйлемдерде баяндау қабілетін дамытады. Және сыни ойлауды дамыту технологиясын
пайдалана отырып, ұйымдастырылған оқу процесінің бір қатар артықшылықтарын түсінесіздер. Және сіздер өздеріңіз тренинг барысында, жұптармен жұмыс жасау барысында осы коммуникативтік дағдыларын дамытып, зияткерлік әулеттіспен олардың шығармашылық қабілеттерін ашуға ықпал етесіз оқушыларыңыздың. Ага, суретке қарап, менің сенімділікті, қамқорлықты көріп тұрмын дейді. Рахмет, Маншук. Бірақ қазір біз сіздермен сыни тұрғысынан ойлау технологиясын қарастырып жатырмыз. Сондықтан сіз мені записте тыңдап отырған шығарсыз. Сондықтан жаңа қызыл нүктені аяғына дейін жеткізіп, қазіргі кезеңде менің оқып жатқаныма қайтып келеміз. Ары қарай, сыни тұрғысынан ойлау технологиясының тәсілдері insert, sequence, жуан және жіңішке сұрақтар, идеялар себеті, борттық журнал, Bloom түймедағы, дұрыс ұғымдарды құру кестесі және кластер мен insert жатады. Енді жалпы осылармен жұмыс жасау барысында сіздер кластер, инсерт, синквин, идеялар себеті, бортты журнал, бум түймедағы барлығын өзіңіздің тренингтеріңізде қолдансаңыздар болады. Өйткені сыни тұрғысынан ойлау технологиясын сіздер тренингтеріңізді қолданған кезде міндетті түрде нәтижелеріңізге шыға аласыздар. Енді өз жолдастарыңыздың пікіріне құрметпен қарап, танымдық қызығушылығын дамытып, жаңа білімді алып, және ұғыну бойынша белсенділік көрсететін оқушыларыңыз не тұрғысынан ойлау сабақтарында осындай бола алады. Сондықтан сіздің тренингтеріңізде балаға қызықты болсын және тренингті міндетті түрде жаңа ақпарат білсін десеңіздер, сыни тұрғысынан ойлау жаттығуларын жүргізсеңіздер болады. Ары қарай негізгі факторларды тағы да қарастырайық. Сыни тұрғысынан ойлау технологиясы мұғалімге тұрақты мотивацияны қалыптастыруға, оқушылардың креативті қабілеттерін дамытуға, ал оқушыларға алған білімдерін жүйелендіруге, жинақтауға және зерттеуге көмек көрсетеді. Сыни тұрғысынан ойлау технологиясын қолдана отырып, серіктестік атмосферасын құруға, нақты мүмкіндік беретін оқушыларға дербес жауапты болуға көмектесетін түрлі тәсілдер мен формаларды пайдалануға болады, құрметті әріптестер. Сондықтан сіздер өздеріңіздің жұмыстарыңызда да осы тәсілдерді қолданып, нәтижеге шығара аласыздар. Және сыни тұрғысынан ойлау технологиясын қауіпсіз өмір сүру дағдысы мен іскерлігін тиімді қалыптастыруға қызмет ететін оқушыларға экстремалды және төтенше жағдайларды іс-әрекет алгоритмін меңгеруге ғана емес, сонымен қатар оларды алдын алу және болдырмау, яғни күнделікті өмірде қауіпсіздік формуласын қолдануға мүмкіндік береді. Қазіргі кезеңде қауіпсіз өмір сүру дағдысын қалыптастыру тренингтері өте көп, және де олардың ең негізгісі, құрметті әріптестер, ол баланың сыни тұрғыдан ойлау және де жағымсыз ақпаратқа жоқ деп айта алуын дамыту. Керемет, құрметті әріптестер, рахмет тыңдағандарымыз үшін. Қазір бізде 10 минуттық демалыс. 10 минут демалып, 11:40-та біз сіздермен ары қарай жалғастырамыз.
Құрметті әріптестер, жайлап сабаққа жиналамыз. Және келесі тақырыбымыз сіздермен қарастыратын. Ол мектептегі қауіпсіз білім беру ортасын қалыптастыру жөніндегі шаралары. Маншак, суреттегі космонавт, ол яғни білімді толықтыру арманының орындалуы дейді. Рахмет, екіншісі, түсінбедім, үшіншіден менің өмірім тамаша, менде керемет дегенді байқадым дейді. Екінші суретті толық көрмегенсіз ғой, сондықтан мүмкін нақты болмаған шығар. Қазір тағы да бір рет көрсетейін, мүмкін толық көрінеді. Мына. Жалпы метафорлық карталармен жұмыс жасайтын болсаңыздар өте қызық. Және өздеріңізге де біраз сұрақтарға жауап беруге мүмкіншілік береді. Тағы да мына жерде мына ақша немесе ата-аналардың бағдары деген расклад бар. Бұл жерде де сіздер қарасаңыздар болады. Жалпы интернеттен Ирина Федорова деген психологты тауып қарастырсаңыздар болады. Ол кісіде өте көп және қызық нақты метафорлық карталар туралы айтылады. Енді біз сіздермен өзіміздің тақырыбымызға көшеміз. Мектептегі қауіпсіз білім беру ортасын қалыптастыру жөніндегі шаралары. Бұл жерде ең бірінші мақсатымыз мектепте қауіпсіз білім беру ортасын қалыптастыру мәселесі бойынша тыңдаушылардың кәсіби құзыреттілік деңгейін арттыру және қауіпсіз ортаны біз талдап, жалпылап рефлексиясын шығарамыз. Құрметті әріптестер, кім сабақта бар, кім мені тыңдап отыр? Мадина, Жанна осында. Қалғандарыңыз? Керемет, Хамжан Мырза осында. Окей, ары қарай онда. Енді міндеттер білім беру субъектілерін өзін-өзі белсендіру, факторлар ретінде білім беру ортасының қауіпсіздік мәселесін талқылау және тыңдаушыларды мектепте қауіпсіз білім беру ортасымен қамтамасыз ету үшін жағдай жасау тетігімен таныстыру. Негізгі мектеп ерекшелігін ескеру отырып, тиімді профилактикалық шараларды модельдеу. Бұл бүгінгі біздің міндеттеріміз. Енді так, Фатима, там Шолпан, Аида, Жанна. Алтауыңызға ғана мені тыңдап отырсыздар ма? Қалғандарыңыз? Метаптестер, кім сабаққа кіріп, кім сабаққа қатысып, кім комментарий жазып отырған, мен барлығын белгілеп отырмын. Ертен мен не үшін сертификат алмай қалдым деген кезде сіздерге кім маған үй жұмысын жіберді, кім сабақта отырды, кім комментарияға жазғанын мен белгілеп отырамын. Сондықтан ешкімге ренжімей, не үшін менің өмірімде дұрыс болмады деген сұраққа жауап беру үшін ең бірінші қаншалықты мен жауапкершілігімен қарап отырмын деген сұраққа жауап беру керек біз. Енді жалпы қауіпсіздік адамның қоғам мен мемлекеттің өмірлік маңызды мүдделерінің ішкі және сыртқы қауіптерден қорғалу жағдайы. Ал қауіп жеке адамның қоғамның мемлекеттің өмірлік маңызды мүдделеріне қауіп төндіретін ішкі және сыртқы қауіп көздерінен шығатын жағдайлар мен факторлардың жиынтығы. Қауіпсіздік педагогикалық сценарий ретінде білім беру субъектілерінің өмірлік маңызды білім беру қажеттіліктері мен мүдделерінің біздің жағдайда жалпы білім беретін мектеп оқушылары мен мұғалімдерінің педагогикалық қызметтің әртүрлі салаларында
педагогикалық білімнің тұрақтылығы мен сапасын қамтамасыз ететін ішкі және сыртқы қатерлерден қорғалуын білдіреді. Білім беру ортасы жалпы бұл берілген үлгі бойынша тұлғаның әсер ету және қалыптасу жағдайлары, сондай әлеуметтік оның даму үшін кеңістіктік пәндік ортада қамтуға мүмкіндіктер жүйесі. Білім беру ортасы мектептің тіршілік ету саласымен қалыптасатын факторлардың жиынтығы. Мектептің материалдық ресурстары, оқу үдерісін ұйымдастыру, тамақтану, медициналық көмек, психологиялық климат және тағы басқалар жатады. Білім беру ортасы әлеуметтік мәдени ортаның күші жүйесі, тарихи қалыптасқан факторлердің, жағдайлардың жиынтығы. Ол жеке тұлғаның дамуының арнайы ұйымдастырылған педагогикалық жағдайларының тұтастығын көрінісі. Және жалпы білім беретін ұйымдардың қауіпсіз ортасы бұл білім алушылардың, тәрбиеленушілердің және қызметкерлердің өмірі мен денсаулығы, сондай-ақ білім беру ұйымының материалдық құндылықтарын ықтимал жазатайым жағдайлардан, өрттен, авариялардан және басқа да төтенше жағдайлардан сақтау шарттары жатады. Қазіргі мектептегі қауіпсіз ортаның нақты жай-күйін, оқу-тәрбие процесін ұйымдастыру шарттарын, қылмыстық және техногендік жағдайды, табиғи аумақты, ланкестікке қарсы жолын кесу және зардаптарды жою жағдайларын ескере отырып, балалар мен мүлікті ішкі және сыртқы қауіптерден қорғау үшін білім беру ұйымдарының әкімшілігі мен мемлекет қабылдаған шаралар мен акциялар жүйесін қамтиды. Рахмет, Аида қосылды, Гүлмира қосылды, Дамира қосылды. Қалғандарыңыз. Жалпы білім беретін ұйымның білім беру ортасының қауіпсіздігі көбінесе мектептің психологиялық климатына, психологиялық қауіпсіздігіне, мектептің қауіпсіз педагогикалық ортасына байланысты және білім беру процесіне қатысушылардың құқықтары мен бостандықтарын құрметтеуге құрылады. Мектептің білім беру ортасы адамның өмірлік ортасының бір бөлігі болып табылады. Қоғамның әлеуметтік институты сияқты оқу орындары қауіпсіздік субъектілері болып табылады және мектептің білім беру ортасының маңыздылығы мектеп өзінің жергілікті жеке қауіпсіздік жүйесін оқыту және тәрбиелеу арқылы сондай-ақ білім беру процесінің міндеттерін шешу арқылы құруға қабілетті болады. Білім беру ортасы білім беру процесінің материалдық факторларының, тұлғааралық қарым-қатынастардың жиынтығын, білім беру субъектілерін белгілейді. Жеке тұлғаны қалыптастыру және дамыту үшін арнайы ұйымдастырылған психологиялық педагогикалық жағдайларды құрайды. Қауіпсіздік ұғымы тұлғаның қоғам мен мемлекеттің өмірлік маңызды мүдделерінің ішкі және сыртқы қауіптерден қорғалу жағдайы ретінде айқындалады. Қауіпсіздік ұғымы психологиялық және физикалық құрамды қамтиды. Қауіпсіз білім беру ортасы жеке тұлғаны оқыту, тәрбиелеу және дамытудың барлық оң мүмкіндіктерінің жиынтығын білдіретін мектептің ішкі өмірінің тұтас сапалы сипаттамасы. Мектептің қауіпсіз білім беру ортасы білім беру процесінің әрбір қатысушысына олардың құқықтары мен психологиялық физикалық қауіпсіздік нормаларының сақталуына кепілдік береді. Бұл әрбір білім алушының жеке дамуына жағдай жасап, мұндай білім беру ортасын құру кезінде білім беру процесіне қатысушылардың өзара іс-қимыл ерекшеліктерін, оқушыларды оқыту мен тәрбиелеудің стратегиясы, технологиясы, қатысушыларды сүйемелдеу технологиясын ескеру қажет. Мұндай білім беру ортасын құру кезінде білім беру процесіне қатысушылардың өзара іс-қимыл ерекшеліктерін, оқушыларды оқыту мен тәрбиелеудің стратегиясы мен технологиясын
білім беру процесіне қатысушыларды сүймелдеу технологиясын ескеру қажет. Рахмет, құрметті әріптестер. Енді, құрметті әріптестер, мынадай сұраққа жауап беріңіздер. Сіздің ойыңызша қауіпсіз орта дегеніміз не? Әні, ойларымызды жазамыз. Және кішкене оянып, өзіміздің нақты ойларымызды. Егер, құрметті әріптестер, сіздерге комментарий жазу қиын болса, маған комментарий жазу қиын, мен үлгермеймін деп жазыңыздар. Жалпы не үшін сіздер комментарий жазбайсыздар, сол себепті білуге тұрсайық. Қана, мен сіздердің комментарийларыңызды күтіп отырмын, құрметті әріптестер. Енді бүгінгі дәрісіміздің жоспары ол білім беру процесс субъектілерінің денсаулығын сақтауға және нығайтуға ықпал ететін қолайлы білім беру ортасын құру. Екінші, білім беру ұйымдарында оқу-тәрбие процесін табысты іске асыру үшін қолайлы әлеуметтік психологиялық климатты ұйымдастыру. Және үшінші, мектептегі қауіпсіз білім беру ортасын қалыптастыру арқылы психологиялық процесті мақсатты түрде қолдау. Және білім беру ұйымының қауіпсіздігіне не кіреді? Өмір сүруіне қауіпсіз орта дейді. Рахмет, Қанжан мырза. Ішкі және сыртқы қауіп-қатерлерден қорғау үшін оқушылар, ата-аналар, оқытушылар, атқарушы билік органдарымен үнемі тығыз жұмыс жасау. Екінші, білім беру ұйымының білім алушылары мен қызметкерлерінің денсаулығын қорғау және өмірін сақтау. Қайырлы күн, Индира. Индира, не үшін сабаққа кеш кіреміз? Не үшін сағат 10-да кіре алмадыңыз? Так, Жанул ханым, комментарий кеш барып жатыр, сұрақты қайталасаңыз дейді. Қауіпсіз білім беру ортасы дегеніміз не сіздің ойыңызша? Енді оқушылардың жеке қауіпсіздігі және қоршаған ортаның қауіпсіздігін қамтамасыз ету әдістеріне үйрету. Және қауіпсіз орта баланың кеңістіктегі жеке қауіпсіз мінез құлқын және психологиялық қауіпсіздікті болжайды. Сұрақты қайталаңыз дейді. Аида. Адам өзін қауіпсіз сезінетін орта дейді жалпы иә. Егер біз Абрахам Маслоудың қажеттіліктер пирамидасын алатын болсақ, ол ең бірінші өз-өзін жеке қорғай алуы, және биологиялық, физиологиялық қорғай алуы толық қамтамасыз етілуі. Жанна, қауіпсіз орта мектепте оқыту, тәрбиелеуді дамыту жалпы оқу процесінің жақсы жоспарлануы дейді. Өте дұрыс. Ең негізгі ол дұрыс жоспарлану керек. Рахмет, Аида алдым. Индира, кірдім, сеті тамай шығып кетіп жатыр дейді. Түсінікті, рахмет. Енді жалпы қорғауға біз не кіргіземіз? Біз бірінші психологиялық қорғауды, профилактикалық жұмысты дұрыс мақсаттарды. Жанна жазып кеткенде мектептегі оқу процесінің жақсы жоспарлануы. Талдау, тұжырым құру, ойларды бағалауды да кіріктіреміз. Және ынтымақтастық жасай білу жоспарлы жұмысты анықтай аламыз. Рахмет, Жаңыл, зорлық зомбылық, қауіпі жоқ, қауіпті орта дейді, керемет. Рахмет.
Жалпы, Жаңыл ханымға көп рахмет айтамын, өйткені сабақта басынан аяғына дейін отырады, комментарий жазады, және де толық үй жұмысын да жазап жіберіп тұрады. Рахмет, стигматизация туралы жазған ойыңыз маған өте ұнады. Рахмет, Жаңыл ханым. Сізге ары қарай жоспарлы жұмысқа тағы да біз нені кіргіземіз? Мектеп оқушы ата-ананың бірігіп жұмыс жасағаны және ортада сенім сезімдерінің пайда болуын бізге ескереміз. Бұл жерге ақпараттық қауіпсіздік, кибербуллингті болдырмау жатады. Екінші, балалар және ересектермен баланың өзара қарым-қатынасы. Үшінші, қауіпсіздік мәдениетіне біз міндетті түрде құрмет әріптестер баланы үйрету керек. Біз, мысалы, біз балаға көп жағдайда айтамыз, таныс емес адамдардың сөйлеспе, жаңағы таныс емес адамдардың конфеті алма деп, және тағы да басқа. Ал енді жоғарғы сынып оқушылары үшін қауіпсіздік мәдениетін толықтыру үшін міндетті түрде тренингтер жүргіземіз, жеке консультациялар және қаншалықты ол қауіпсіздік мәдениеті маңызды екенін жеткіземіз. Келесі, өз проблемалармен күресу. Бұл жерде құрметтестер, әр адам өзінің өмірі үшін жауапкершілікті мойнына алу керек. Егер әр қайсымыз сол жауапкершілікті мойнымызға алса, және әр қайсымыз өзіміздің жұмысымызды толық жауапкершілікпен жасаған кезде, нақты дұрыс позитивті қорытынды шығатын еді. Ал біз өз проблемаларымызбен күресіп, өз проблемаларымызды басқа адамның мойнына салып қойға тұрсамыз. Және де жауапкершілікті алмаймыз. Енді ынтымақтастық жасай білу және жоспарлы жұмыс жерде де барлығымыз бірігіп жоспарлы жұмыс жасау керекпіз, бірақ өзіміздің проблемамызды басқа біреудің мойнына салып қою емес, ол жерде өзіңіздің жұмысыңыздың нәтижесінде дұрыс қорытындыға шығуды білдіреді. Рахмет, Жаңыл, Аида. Ғалымжан ғана мені естіді. Қалғандарыңыз мені естімедіңіздер ма? Құрметті әріптестер, сіздердің онлайн отырғандарыңыз сабақ барысында аз. Сіздер міндетті түрде комментарияларға жауап жазып, содан кейін өздеріңіздің жауаптарыңызды, үй жұмыстарыңызды, және жеке жұмыстарыңызды жасап, мансерес жұмыстарыңызды жіберіп отыру керексіздер. Бұлай тек мені қосып қойып онлайн болып, бірақ сабаққа қатыспай комментарияларға жауап беріп отыруларыңыз үшін сертификат ала алмайсыздар. Сондықтан міндетті түрде сабаққа толық қатысамыз, құрметті әріптестер. Мені тыңдап және мен қойған сұрақтарға жауап беріп отырамыз. Және үй жұмысын жібереміз. Құрметті әріптестер, сіздер бастауыш сынып оқушылары емессіздер. Сіздер жалпы бір ұйымның маманысыздар, құзыретті мамансыздар. Сондықтан сіздердің арттарыңыздан жүгіріп, сіздерге бұл нәрсе керек деп айтудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Біздің сабағымыз басталатын алдында өткен аптада мен сіздерге дүйсенбі күні айтқанмын, кім оқымаймын, қолымнан келмейді, сабаққа қатыса алмаймын деп айтқан әріптесімізді шығарып, орнына басқа адамды қосамыз деген. Ешкім ондай ой айтпады, ешкім чаттан шығып кеткен жоқ. Барлықтарыңыз сіздер сабақта қатысып отырсыздар. Енді құрметті әріптестер, бұл записте қалатын әңгіме Тұрар Рысқұлов ауданының психологтары осында төмен жауапкершілікпен сабаққа қарады деген естігілеріңіз келмейтін шығар. Сондықтан толық жауапкершілікпен қарап, ары қарай сабаққа қатысамыз. Енді жеке шекараны қорғау міндетті түрде защита личных границ дейді, құрметті әріптестер.
Бұл жерде әр бала өзінің жеке границасын білу керек, және басқа адамның жеке границаларын, шекарасын сезіну керек. Сол кезде өзінің нақты қауіпсіздік әрекеттерін көрсете алады, және өз-өзін қорғай алады. Енді жалпы мектептің отбасының басты мақсаты микросоциумға қатысушы балалардың дамуы мен тәрбиесіне ықпал ететін. Итак, мектеп педагогтері мен психологтарының баланы дамытуға үнемі қолдау көрсету және назар аударуы, әр отбасының қиындықтарын, ерекшеліктері мен мүмкіндіктерін зерделеп, ата-аналар мен мектептерге уақытылы көмек көрсетуге және қолдау көрсетуге дайын болу керекпіз. Бұл жерде құрметті әріптестер, жалғыз емес педагог-психолог, әлеуметтік педагогпен бірігіп. Бұл ретте балаларға үйде бару, ата-аналармен әңгімелесу, ата-аналар жиналысына, тренингтерге, отбасылық тренингтерге қатысуға шақырамыз. Енді білім беру ортасының психологиялық қауіпсіздігін көрсеткіші ретінде Сикач, Симанюк. Психологиялық зорлық-зомбылықтың төмен деңгейі, қарым-қатынас субъектілерінің диалогтық бағыттылығының басым болуы, оның барлық қатысушыларының білім беру ортасының негізгі параметрлеріне оң көзқараспен білім беру ортасы субъектілеріне гуманистік орталықтандырудың басымдылығымен мектеп ортасымен қанағаттанудың жоғарғы деңгейін көрсету керек. Және жалпы білім беру ұйымының қауіпсіз ортасына өмірлік маңызды білім беру қажеттілігінің қорғалуы, педагогикалық қызметтің әртүрлі салаларында білім беру субъектілерінің мүдделері, біздің жағдайда жалпы білім беретін мектептердің оқушылары мен мұғалімдерін кіргіземіз. Және нақты жағдайда негізделген қауіп-қатерлерден балалар мен мүлікті ішкі және сыртқы қорғау, және жалпы білім беру ұйымының білім беру ортасының қауіпсіздігі мектептің психологиялық ахуалына байланысты және психологиялық қауіпсіздікті білдіреді. Қауіпсіз білім беру ортасы оқу-тәрбие процесінің психологиялық және педагогикалық қауіпсіздік жүйесін айта аламыз. Енді қауіпсіз білім беру ортасы оқушылардың өмірін қозғайтын, барлық тараптардың өзара әрекеттестігімен құрылуы тиіс, және ең алдымен бала өсіп келе жатқан отбасын аламыз, оқушы жарты күнін өткізетін мектепті аламыз, және мектептің отбасының және балаларды дамыту мен тәрбиелеуге қатысатын микроәлеуметтік мүшелерінің негізгі мақсаты тұрақты қолдау және баланың дамуына мектеп мұғалімдері мен психологтарының назарын аудару. Үшінші, әр отбасының қиындықтарын, ерекшеліктерін және мүмкіндіктерін зерделеп, ата-аналар мен мектепке уақытылы көмек және қолдау көрсету, және мектептің ішкі өмірінің тұтас сапалық сипаттамасын білдіру. Рахмет, құрметті әріптестер, жалпы осы дәріс бойынша қандай сұрақтарыңыз бар? Надира, қалыпты орта және оқушының өзін еркін сезінуі. Рахмет. Енді бізде сіздермен әлі жарты сағат уақытымыз бар. Сол жарты сағат ішінде метафорлық карталарды аяқтайық. Енді метафорлық карталармен жұмыс жасау барысында міндетті түрде біз бірнеше сұрақтар таңдаймыз, және сол сұрақтарға жауап іздейміз. Енді келесі мысалы, ақша туралы қандай ата-аналардан қалған бағыттар бар деп қарастырсаңыздар болады. Бірінші, ең бірінші картаны былай ашуға болады. Менің әкеммен қандай қарым-қатынасым? Екінші, анаммен қандай қарым-қатынасым бар? Және үшінші,
жалпы ақша мен қандай қарым қатынасым бар, және 4-5 ол сіздерге ақша туралы қандай кеңес берілуі мүмкін. Енді ең бірінші, менің ата-анаммен, соның ішінде әкеммен деген байланысым. Бұл жерде сіз қарап, бұлай шешім қабылдай аласыз, және мына жерде берілген бағдар лучше быть бедным, но честным, деді, әр сәтте бай, ой, кедей, бірақ шыншыл болу маңызды деп айталады. Сіздің осы ақшаға деген бағдарыңыздың негізі. Екінші, анаммен деген менің жалпы сценарием. Бұл жерге не қаншалықты өзіңізді жақсы көретініңіздің, және анаңызбен деген қарым-қатынасыңыз қандай екенін білдіреді. Енді ақшамен сценарийіңіз бұл жерде... қаншалықты өзіңізді ақшамен дұрыстайтыныңызды білдіреді бұл карта. Және екі кеңес беріледі. Бірінші, ақшаны тек қана даму үшін алу керек. Үшінші, ақшаға деген дұрыс көңіл күймен және дұрыс мақсат құрып алу керек дегенді білдіреді. Метафизер, қандай жағдай болмасын, біз ішіміздегі жеке бағдарды іздейміз. Және жеке бағдарды нақтылаған кезде қаншалықты дұрыс екенін анықтау керекпіз. Назира, бүгінгі дәріс күрделі болған сияқты мен үшін, дейді. Неліктен, Назира, маған түсіндіріп бермеші. Енді келесі, сізге алдыңызға бала, атана, мұғалім келген кезде, ең бірінші ол не қалайтын білу керек. Сіздер білесіздер, педагог-психолог еш сәтте кеңес бермейді, педагог-психолог міндетті түрде тек сұрақ қоя алады. Сөйтіп, бірнеше карта ашуға болады. Бірінші, терапияға деген сұранысы болады алдыңызға келген адам. Сөйтіп, бірінші картаны аласыздар, мен не қалаймын деп. Екінші карта, менің проблемам неде деп. Екінші картаны аласыздар, сөйтіп, ашасыздар. Үшінші, менің стратегияларым. Мақсатты айқындауда алынған стратегия деп үшінші картаны ашасыздар. Келесі, как мне нужно себя вести, чтобы достичь желаемого, дейді. Мен өз-өзімді қалай ұстау керекпін, жалпы соны іске асыру үшін деп төртінші картаны ашамыз. Енді бұл карталардың сұрағын қарастырамыз. Бұл жерде... Чего я хочу? Запрос на терапию. Я ең бірінші, мен не қалаймын деп терапияға сұрақ қойылған кезде бірінші карта ашылады. Бұл картаға қараған кезде сіздің алдыңызға келген клиент, немесе оқушы, атана, бала, не сезініп отыр, мен мына картаға қараған кезде не сезініп отырмын деген сұраққа жауап беру керек. Ал енді, құрметті әріптестер, бірінші картаға қараған кезде сіз не сезініп отырсыз? Назира, картаны дұрыс түсінбедім, дейді. Я, Назира, мүмкін, ол сіз үшін қиын болған шығар. Енді, Назира, мысал, бірінші картаға қараған кезде не сезініп отырсыз? Енді екінші картаға қараймыз, менің проблемам неде деп сұраймыз.
Я сөйтіп, мына жерде қараңыздар, жаңағы тесіктің ішінде қалып қалған Винни Пух. Сондықтан осы картаға қарап, мен осы картаға қараған кезде не ойлап отырмын? Мысалы, жаңа шеше алмаған проблемамда ортасында тұрып қалды. Мен ары қарай қалай шешу керек мынау проблеманы деп ойлаймыз, иә? Енді мои стратегии достижения цели сегодня. Рахмет, Ғалымжан Мырза, ел назарында болу өте дұрыс. Ал екінші картада не көріп отырсыз, Ғалымжан Мырза? Стратегия қандай болу керек? Иә, мына жерде мысалы мына картаға қараған кезде, егер елдің алдына шығып, өзін керемет қылып көрсету. Яғни, как мне нужно себя вести, чтобы достичь желаемого? Мен өз-өзімді қалай ұстау керекпін, иә, жалпы нақты осыны іске асыру үшін деген кезде, естеріңізде бар болса, жаңағы стрекоза и муравей деген ертегідегі сурет, иә, бұл жерде өз-өзіңізді не жаңағы құмырсқа ретінде, не стрекоза ретінде ұстау, қалай ұстау керек екеніңізді көрсетеді. Көпшілік ортада болу. Келемет, келесі, жаңа бұны біз қарады. Енді құрметті әріптестер, ең бірінші, мынау картаға қараған кезде қандай сезімдер пайда болады? Қаным? Рахмет, Ғалымжан Мырза, екінші өзін табу, жолын табу өте дұрыс келісемін. Және бұл жерде, құрметті әріптестер, дұрыс емес жауап болмайды. Барлық дұрыстар жауап дұрыс, және адам тек өзіне керек жауапты табады. Ал енді мынау біреу суретке қараған кезде сіз не сезінесіз? Жалпы, құрметті әріптестер, барлықтарыңызға сұрақ, сіз мына суретке қараған кезде не сезінесіз? А что вы чувствуете, когда вы смотрите на эту карту? Таңдаулы адамдар, керемет. Ал қазіргі коронавирусқа қатысты бұл картаны көрген адамдар, коронавируспен ауырып қалған адамдар деп ойлайды. Көрдіңіз ба, қандай әр түрлі ойлар болуы мүмкін. Рахмет, Назира үш әйел басы, үш ер басын көрді. Керемет, маған жақын адамдар дейді. Рахмет, ал қалғандарыңыз. Енді бұл карта сізге не айтқысы келеді? Қоршаған орта дейді, ең білікті адамдар, рахмет жанына. Рахмет Ақтолхан, отбасы мүшелері, мен үшін дейді. Ал енді құрметті әріптестер, бұл карта сіздерге не айтқысы келеді? Назира жасырын бет берді дейді. Келесі, мынау карта сіздерге не айтқысы келеді? Рахмет, Индира, ұйымшылдық. Ал мына картада не көріп тұрсыздар? Қорқыныш дейді. Тағы.
А бұл картаға қараған кезде не сезінесіздер деп сұрауға болады, иә, сіздер жалпы қорқыныш, үрей деп айтады. Енді келесі сұрағыңыз қорқыныш пен үреймен қалай жұмыс жасауға болады деп сұрайсыз. Сол кезде сіздің алдыңыздағы отырған клиентіңіз бала болсын, ана болсын, мұғалім болсын, сол үреймен жұмыс жасау жолдарын сізге ұсынады. Келесі, мынау картаға қарағанда, құрметті әріптестер, не сезінесіздер? Жаңа карта бойынша ішкі қорқыныш дедік, иә, адамның өзіне қатысты үрей. Ал мына картаға қараған кезде, рахмет, Назира. Ана, Назира, енді жайлап-жайлап түсіне бастадыңыз ба? Иә, мына суретке қараған кезде болашаққа қарап қиялдау, армандау білдіреді. Ал енді содан кейін сіздің жаңа алдыңызда отырған клиентіңіз осы туралы айтқан кезде ары қарай сұрақ қоясыз. Ал қандай армандар армандап отырсыз? Не туралы армандап, егер адам өзі туралы айтқысы келмесе, мысалы, мына жерде бейнеленген екі адам не туралы армандап отыр? Немесе бұл жерде екеуі де адам ба? Сіздер солай сұрақ қойып, адамның ішкі жан дүниесіне не болып жатқанын сыртқа шығара аласыз. Рахмет. Жанна, бейтаныс әлем немесе жеке тұлғаның ішкі сезімі дейді. Иә. Дамира, жан тыныштығы, тыныштық. Әр істің соңында бір қайыр бар дейді. Ғалымжан мырза, рахмет. Назира, енді түсіндім дейді. Жалпы метафорлық ассоциативті карталар психологиялық консультацияның ең тиімді түрінің бірі. Сіздің алдыңызға келген адам жүрек салмайды, сіздің алдыңызға келген адам ешқандай іс-әрекет жасамайды, тек картаға қарап өзінің ішкі жан дүниесінде болып жатқанын айтады. Мысалы, Индира, Дамира, жан тыныштығы сіздерге қазір керек па? Екені әр қайсымыз осы кезеңде бізге не керек, соны біз картадан көре аламыз. Енді мына жерде қараңыздар, жаңағы в гостях у сказки деген карта бойынша қарасаңыздар болады. Ирина Федорова психологтың расклады бойынша ашылған карталар. Бұл жерде бірінші картада менің жеке тарихым, екінші маған не үшін осындай болу керек екені, үшінші мен қандаймын шын мәнінде. Бұл сұрақтардың барлығы, құрметті әріптестер, сіздерге керек. Егер сіз метафорлық карталармен жұмыс жасайтын болсаңыздар, сіздерге дұрыс сұрақ қоя білу керек. Енді осы сұрақтарды қойсаңыздар, сіздерге нақты жауаптар шығады. Енді бір кеңес алып қалу керек. Егер қарасаңыздар, карталар, бірнеше карталарды ашамыз, сол карталардың ішінде бір карта бізге кеңес картасы ретінде алынып қалады. Сондықтан кеңес қандай, каким образом я могу удовлетворить свои потребности, я өз қажеттіліктерімді қалай іске асыра аламын деген кеңес берілуі мүмкін. Және менің бейсаналы өмірге деген қарым қатынасым, және менің басқа адамдардың өмірге деген қарым қатынасым. Сөйтіп осы карталар арқылы біз әрқайсымыз өзіміздің жеке тарихымызды шығара аламыз. Ең бірінші менің жеке тарихым осы кезеңдегі деген кезде мына жерде шарик шықты.
Сөйтіп, бұл шарик не сезініп отыр, бұл шарик неге осылай отыр, бұл шарик қазір не талап етіп отыр деген сұрақтар қоя аламыз. Содан кейін екінші, мен үшін бұл образ неге не үшін керек деп сұраймыз. Сөйтіп, адамның алдымызға келген адамның ішкі жан дүниесін шығара аласыз. Енді мына жерде какая я на самом деле деген, мен шын мәнінде қандаймын деген кезде, ішінде жан дүниесінде мүлде басқа адам отыруы мүмкін. Және келесі сұрақ, мен қалай өзімнің қажеттіліктерімді іске асыра аламын деген кезде басқа шерет болады. Сөйтіп, әр сұраққа жауап беріп, адам қандай көңіл күйде және ішкі жан дүниесінде не болып жатқанын біле алады. Мысалы, құрметті әріптестер, мен сіздерге жаңа сабақтың басында өзіңізді қатты мазалап жүрген сұрағыңызды жазып алыңызды дедім. Осы сұраққа сіз жаңа мазалап жүрген сұрағыңызды осы суреттер арқылы жауабын шығара аласыз. Өйткені сіздің бейсанаңыз әр сәтте сізде не болып жатқанын біле алады. Мысалы, және сіз таңдаған сұрағыңыз өзіңіздің, е? Бірінші, мен қазір қандай деңгейдемін деген сұраққа жауап береді. Екінші, мен не істеу керекпін. Және үшінші, шығу жолы. Сөйтіп, қазір әрқайсыңыз жауап берсеңіздер, осы үш картаға қарап, мен қазіргі кезде не сезініп отырмын? Бірінші карта, екінші карта, мен не істеуім керекпін? Я, және мен осы жағдайдан шығу үшін қандай іс-әрекет таңдау керекпін? Қандай құрметті әріптестер, жауап береміз. Барлықтарыңызға нақты анық көрініп тұр ма? Жалпы метафорлық ассоциативті карталармен жұмыс жасаған кезде адам туралы көп ақпаратты білуге болады. Адам өзі туралы ешқандай ақпарат айтпаса да, алдынан шыққан суреттер арқылы адам өз-өзін бейнелеп, ішкі жан дүниесінде болып жатқан жағымсыз құбылысты айтып бере алады. Индира, я қызды судан шығару, бірақ ол қыз ба әлде өзінің бейнесі ма? Я бұл картаға қараған кезде, Индира, сіз не сезініп тұрсыз? Рахмет, Назира, я бірінші картаға қараған кезде, мен қаншалықты көмек сұрай аламын дегенді білдіреді, я, сіз үшін. Ал Назира екінші-үшінші картада не көрдіңіз? Қараңыздар, құрметті әріптестер, әркімнің интерпретациясы әртүрлі болады. Мысалы, Назира үшін ол көмек сұрау болса, Жанна үшін қандай жағдайда көмектесуге ұмтылыс болу керек дейді. Ал Ақтолқын ханым үшін өз бейнесін көру. Керемет, ал қалғандарыңыз? Міне, ер адамның ойын тыңдап көріңіздер. Бірінші терең ойда, екінші әрекет тәсілдерін саралау. Ал үшінші Ғалымжан мырза, сіз үшін үшінші карта нені білдіреді?
да? Айнура, өзі бір тұңғылықтан шыға алмай жүр, дейді. Айнура, бүгін сіз белсенді қатыспадыңыз ғой. Айнур, бұл бүгінгі тақырып сіз үшін болатын негізінде. Екінші карталарды, біз уақытымыз аз қалып жатыр, бізде жалпы карталар әлі көп, егер жұмыс жасаймын десеңіздер, я, бізде уақыт бітуде. Дамира, бейнеге қарап тамсану, бірінші карта, құтылу тығырықтан шығу, және үшінші өмір ақпен қарадан тұрады дейді, керемет. Назира, екінші зиянын тигізбет шыққанды ұстау. Ғалымжан Мұрза, үшінші әрістің нәтижесінің терісімен оңы болады дейді. Керемет, құрметті әріптестер, жалпы я әрістің терісімен оңы да болады. Арқарай, ертен жалғастырамыз сіздермен, екені біраз карталар әлі қалды, және метафорлық карталар ең жұмыс жасау неден тұрады деген толық сұраққа жауап берілмеді. Метафорлық сұрақ карталар бойынша қандай сұрақтарыңыз бар, құрметті әріптестер? Ертен тағы да бұл тақырыпты қалай толықтыру керек, қалай ойлайсыздар? Жалпы метафорлық карталармен қалай жұмыс жасау керек екен, түсінікті ма? Екінші бір қиындықтан шығу. Метафорлық карталарды сіздер өздеріңіз жасасаңыздар да болады, иә. Интернеттен әртүрлі суреттерді алып, ал жалпы негізінде егер суретші таныстарыңыз болса, Қамжан Мұрза, сіз мысалы өзіңіз психологсыз, иә. Осындай қазақ психологтарының арасында қазақша метафорлық карталар жоқ. Сондықтан осындай қазақша метафорлық карталар жасасаңыз болады. Жоқ, метафорлық карта тек жеке баламен өткізілмейді, топпен де тренинг барысында да жүргізуге болады. Мысалы, құрметті әріптестер, қазір сіздер топ барлығыңыз, 20 адам топ қарап отырсыз, және әр қайсыңыздың ойыңыз бір-біріне ұқсамайды. Оны ары қарай қалай жүргізу керек екенін ертең тағы да мен сіздерге айтам, топпен қалай жүргізу керек екенін, иә. Рахмет, құрметті әріптестер, сіздерге сәтті күн тілеймін. Аха, ертең тағы да толықтырамыз бұл тақырыпты. Егер сіздер қатысып, комментарияға жауаптарыңызды жазып отыратын болсаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар, сәтті күн тілеймін, ертең сағат 10-да сабақта күтемін, және үй жұмыстарыңызды күтемін.